Тұңғышбай Жаманқұлов 6 миллион теңгені қайтарған. Бұл ақпаратты мемлекеттік қызмет және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің төрағасы растады. Қайрат Қожамжаровтың айтуынша, бүгінде халық әртісі кепілмен босатылған. Осы ретте айта кетсей, қазақстандық өнер жұлдызына «Феникс» көркем фильмінің түсіріліміне бөлінген қаражатты жымқырды деген айып тағылған болатын. Кейіннен Жаманқұлов өз кінәсін толықтай мойындаған. Бүгінгіні 6 миллионға жуығын қайтарды, бірақ та ол кісі айтып отыр, қазақ фильм алдындағы бүкіл барашылығын өтейім деп. Сонда өзіне міндеттеме алды. Қазір под домашним арестом, да, находится? Он сейчас под залогом.